қарағандыда жол патрульдік полиция көлігінің қатысуымен болған жол апатынан бір адам қаза тапты ал бір тәртіп сақшысы түрлі жарақатпен ауруханаға түскен Алдынала болжам бойынша мына ауди көлігі жолдың қарсы бағытына шығып кеткен болу керек куәгерлердің айтуынша жоғары жылдамдықпен жүйткіп келе жатқан алдымен мерседеске соғылып содан соң қапталымен полицияның уаз көлігін ұрыпты мерседес пен полиция көлігінің алдыңғы жағы зақымдалса аудидің сау тамтығы қалмаған ішінде жалғыз отырған отыз жеті жастағы жүргізуші сол жерде жан тәсілім етіпті уазды тізгіндеген полиция қызметкері түрлі жарақаттар алған вот передом ударился и ол алдымен менің көлігіме соғылып барып уазға жанымен кірді қапталы күл талқан болғанын көрдіңіздер ғой жүгіріп шықсам рөлде ес түссіз отыр екен тіршілік белгісі білінбеді бірден жүз қоңырау шалдым екі көліктің жүргізушілерін жедел жәрдем алып кетті